Рика ТВ-ны онлайн қара. Сүйікті арнаңда қаланың кез келген жерінде қара. Рика ТВ-ны онлайн қараңыз. www.rikatv.kz сайтында. rikatv.kz сайтында. Қазіргі таңда жаңа дамыған еліміздің бәсекеге қабілетті және әлемдегі беделді мемлекеттер қатарына қалыптасып, әрі қарай даму үшін бүгінгі жастардың қоғамдағы рөлі айрықша. Саналы ұрпақты тәрбиелеу үшін жастарға берер білімнің сапасы жоғары болып, ғылыммен айналысу арқылы болашағымыздың жарқын болары сөзсіз. Осы орайда елбасымыз атап өткендей, ғылыммен айналысу ешқашан сәннен кетпейді. Біздің елеулі мемлекетімізде жастардың тың идеяларын жүзеге асырып, ғылыммен еркін айналысуға барлық мүмкіндіктер қарастырылған. Жастардың да ғылымға деген көзқарасы күн санап артып келеді. Сол себептен Жастар корпорациясы бағдарламасының бүгінгі саны ғылымға арналады. Наурыз айының 19 мен 20 аралығында Назарбаев зияткерлік мектептерінде Астана қаласының 20 жылдығына арналған болашақ қаласы Елорда сәулеті атты Наурыз кездесулері өтті. Ғылыми алаңға айналған Наурыз кездесулеріне еліміз бойынша зияткерлік және жалпы білім беру мектептеріне жиналған 200-ден астам оқушыға қатысу мүмкіндігі берді. Біздің қаламыздағы Назарбаев зияткерлік мектебінен де оқушылар қатысып, жүлделі орындарға ие болды. 19-20 марта этого года мы Біз осы жылдың 19-20 Наурыз аралығында Астана қаласында өткен 8-ші Наурыз кездесулеріне қатыстық. Наурыз кездесулерінің тақырыбы Астана қаласының сәулетіне арналды. Біздің Назарбаев зияткерлік мектебінен 4 оқушы өздерінің ғылыми жобаларын ұсынды. Мен ғылыми жетекші ретінде оқушылармен қатыстым. Тұрланов Айдар өзінің кинетикалық үй жобасын ұсынды. Сонымен қатар Аружан Кенесова Kidland алаң жобасын, Таумергенов Нұрдәулет Мұлқаужан арналған қолғап жобасын және Өмірзақов Ержан құтқаратын шеңбер ғылыми жобаларын қорғап шықты. 19 Наурыз күні біздің оқушылар өздері ұсынған жобаларын басқа балалар қатарында қорғады. Биылғы жылғы Наурыз кездесулерінің басты ерекшелігін атап айтсам, ол жалпы білім беретін оқушылардың жарысқа қатысуы болды. Бүгінгі таңда бәрімізге белгілі жинақталған білімнің нәтижесін көрсетіп баш ету қарапайым үрдіске айналып келеді. Яғни оқушылар жыл бойы азықтаған сапалы білімін бір арнаға толықтырып жылдың соңында не болмасын осындай жарыстарда ғылыми жобалар арқылы көрсетеді. Бір ғылыми жобаны ұсыну үшін әртүрлі пәндерден алған білімдерін қолданады. Сол арқылы баланың ынтасын білуге әбден мүмкін. Назарбаев зияткерлік мектебінде де осындай үрдіс қалыпты жағдайда жұмыс істейді. В школе у нас, значит, действует школьное сообщество, научное сообщество зияткер, куда входит. Біздің мектепте зияткер атты ғылыми қоғамдастық бар. Бұл қоғамдастыққа ғылыми жобалармен және олимпиадалық қозғалыспен айналысатын барлық мектеп оқушылары кіреді. Ғылыми жобаларға тоқталатын болсақ, бұл жерде сабақталған білімдерін ғылыми жоба арқылы жүзеге асырады. Яғни ғылыми жобаны көрсете отырып, нені үйренген және қандай дағдылар бар екенін білдіреді. Және біздің жобалар әртүрлі өзгеше сипатқа ие. Мысалы айтсақ, әлеуметтік не болмасын зерттеу жұмыстары және робототехникаға арналған ғылыми жобалар болуы мүмкін. Алтыншаш ханымның айтуы бойынша Назарбаев зияткерлік мектебінде ғылыми жобалармен оқушылар ерте айналыса бастайды. Біздің мектепке келе отырып, ғылыми жобалармен танысып, оқушылар өзге бір тың идея ұсынып, жобасын көрсетуге алдына мақсат қояды дейді. Ең алдымен негізінен ұсынылған жобалар қауымға пайдасы болуы тиіс. Төменгі сыныптардан бастап ғылыми жобалармен айналыса келе, қарапайым жоба ұсынғанмен болашақта үлкен күрделі жобаларға айналуы мүмкін. Мысалға айтатын болсақ, 2017 жылы Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушысы және түлегі бірлесе отырып, мұнай құю цистерналарының көлемін өлшеу үшін мобильді қосымша ойлап тапты. Ал биыл 2018 жылы бұл жобаның авторлық куәлігін алды. Бұл үлкен мәртебемен айтылатын жаңалықтың бірегейі десек артық айтпаспыз. Мысалға, биылғы Астана қаласында өткен 8-ші Наурыз кездесулерінде Таумергенов Нұрдәулет және Долмағанбетов Кареннің бірлесіп жасаған Мұлқаужандарға арналған жобасы жүлделі бірінші орынға ие болды.
Не так давно я занялся разработкой идеальной перчатки. Жақын арада мен мұқау жандарға арналған қолғапты жасау жұмыстарына кірістім. Дәл қазір өздеріңіз байқап тұрғандай алдарымызда мұқау адамдарға байланысып және әрекеттесу үшін көмектесетін қолғап тұр. Дамыған заманда бізбен тікелей қарым-қатына жасай алмайтын адамдар үшін өздерін елден бөлек аластатылған сезінбе үшін осы қолғапты ойлап таптық. Осы қолғап арқылы бізбен тікелей тілдесе алады. Бәрімізге белгілі мұқау адамдар ишарат тілмен, яғни қолдарының қимылы арқылы тілдеседі. Біздің қолғаптың әрбір саусағындағы орналасқан батырмалар арқылы айтқысы келген сөздерді тіркеп, ұялы телефонда дыбысталады. Болашақта біз бұл жобаны патенттеп және жүзеге асыру үшін ақша алғымыз келеді. Негізінен оқушылардың бұл ұсынылған жобасы бірінші дәрежелі дипломға ие болды. Бұл жобаны іске асыру үшін де ұсыныстар да түскен екен. Алайда бұл ұсыныс оқушылардың көңілінен шыға қоймаған. Сол себептен олар 42 қазан айларында өтетін «Менің арманым» атты стартап конкурсында бақтарын сынап көрмек. Үйткені ұсынылатын ақша қоры 5 миллион теңгені құрайды екен. Былтырғы жылы Карен осы жарысқа қатысқанмен ғылыми жобасы әлсіздеу болғандықтан жеңіске жете алмаған. Ал осы жобаның жеңісіне оқушылар сеніп отыр және бұдан бөлек те сан алуан ғылыми жобаларға арналған жарыстар жеткілікті. Еліміздің елордасының 20 жылдығына арналған болашақ қаласы Елорда сәулетті атты 8 наурыз кездесулеріне белгілі қазақстандық және шетелдік архитекторлардың қатысуымен Астана геометриясы атты лекция және тәжірибелік сабақ ұйымдастырылған. Мой проект называется «Кинетический дом Revival». Он направлен на исправление экологических проблем путем использования альтернативных источников энергии. Менің жобамның аты «Revival» кинетикалық үйі деп аталады. Бұл үйдің басты ерекшелігі ол баламалы энергия көздерін пайдалану арқылы экологиялық проблемаларды шешуге бағытталған. Яғни қабаттардың арасында энергия қуатын өндіріп шығаратын ветрогенераторлар, жел турбиналар орналасқан. Бұл өндірілген энергияның артығы қабаттардың айналуына септігін тигізеді. Әр қабат өз осының айналасында айналады. Сонымен қатар әр қабатта өзінің жылуы бар. Қабаттардың максималды саны 205. Ұсынылатын 7 қабаттың бағасы 1 миллиард 300 мың теңгені құрайды. Бұл үйдің өтеу мерзімі 13 жыл. Айдардың айтуынша, жарыста жақсы ұсынылған жобалар өте көп болды. Ерекше Петропавл қаласынан келген оқушының ғылыми жобасын атап өтсе болады, дейді ол. Оның ұсынған жобасы Айдардың кинетикалық үй жобасына ұқсастау келген екен. Алайда көп жақсы жобалар өз деңгейінде бағаланбағаны өкінішті, дейді. Жалпы алғанда осындай өткізілетін жарыстар арқылы оқушылар бір-бірімен сарқылмас тәжірибе алмасады. Өз керектерін түртіп қойып, алдындағы жобаларда көмектері тиетіні сөзсіз. Үйткені артық білім болмайды. Және тағы айта кететін жайт, Айдардың ұсынылған жобасы Астана қаласының ауа-райына өте қолайлы екен. Болашақта бұл жобаны іске асыру үшін ең бастысы ақша қажет. Соңғы жылдары жастардың ғылымға деген көзқарасы өзгеріп, алдыңғы жылдарға қарағанда отандық ғылым деңгейі жоғарылауда. Мысалға, әрбір жоғарғы оқу орнында не болмасын білім ошақтарында жастар өздерінің ғылыми жобаларын ұсынып, түрлі деңгейдегі жарыстарға қатысып, білімдерін шыңдап республикалық деңгейде жобаларын ұсынуда. Осы ретте білім ошақтарында жастарға ғылым жағынан барлық дерлік жағдайлар қарастырылып, жыл сайынғы бөлінетін қаражаттың мөлшері де ұлғаюда. Қай саланы алсақ әрине ғылымды талап етеді. Үйткені болашақтың кілті ғылыми дамыған мемлекеттің еншісінде болары анық. Қазіргі таңда қоғамда көрініс тауып жатқан латын әліпбиіне көшу мәселесіне орай Кенесова Аружан өзінің жобасын ұсынған болатын. Ғылыми жобалармен 8-ші сыныптан бастап айналысып келеатырмын. Бұл жобаға дейін бірнеше 2 жоба жасаған болатынмын. Оларды да қалалық және республикалық деңгейде таныстырған болатын. Ең соңғы жобам қазіргі таңда еліміз рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша латын графикасына көшуді көздеп отырғандықтан мен жобамды балаларға арналған латын графикасындағы қазақ әліпбиін үйрету туралы мақсатты ұстанып жасаған болатынбыз. Бұл жерде менімен бірге Жараспай Мажит және де Едірес Есет деген оқушылар да жұмыс жасаған болатын. Басты мақсаты ол балаларға әліпби үйрету. Әрбір жұмыс жасау барысында қиыншылықтар туындайды. Біздерде де ондай қиыншылықтар болды. Мысалы, әріптердің біздің қаражат аз болғандықтан платалардың аналогтық пиндарды қолдану арқылы жасау керек болғандықтан біз басқаша тәсілдерді іздеу керек болдық. Ауыл тәсілдерінің бірі ол резисторлық матрица принципін ұстану болды. Яғни оларды әріптерді қосып жалғаған кезде біз цифрлық емес аналогтық пиндарды қолдану мәселесі қиындық туғызды.
Кенесова Аружанның ұсынған жобасы 3-ші орынға еленді. Аружанның айтуынша осындай жобаны балалар ойнайтын алаңдарда, не болмасын әлеуметтік жерлерде орналастырса, балалар ойнап жүріп, әліпбиді тек үйреніп алады. Өздеріңіз көріп отырғанда, ұялы телефонда қосымшаны қолдана отырып, әріпке апарсаңыз, сол әріптің бірінші әрпіне басталатын сөзді көре аласыз. Оңай және жалпы баршаға ыңғайлы жоба. Және Аружан еліміздің осындай латын әліпбиіне көшу саясатын қолдап, жобаны ұсынғанын мақтан етеді. Менің ойымша бұл өте дұрыс саясат, және де оң пікірдемін. Себебі бұл біздің болашақта әлемдің дамыған мемлекеттеріне қосылған кезде өзіміздің рейтингті жоғарылатады, және де қазақ тілін меңгеру шетел азаматтарына ыңғайлырақ болады деп ойлаймын. Қызығушылық таныту себебі мектепте әрбір оқушы бұл жұмыстармен айналысу міндетті. Және де менің үйде бірнеше сіңлілерім және інілерім бар, соларға көмек көрсету мақсатында да бұл идея пайда болған болатын. Бүгінгі күні әр күніміз ғылыми жаңалықтарға толы. Соның легінде артта қалып қоймай, жастардың көмегімен алға жылжуымыз шарт. Осы жолда әрине ғылыми жетекшілер, ғалымдардың рөлі айрықша. Баланы бағыттап, дұрыс жолды бағыттау бұл үлкен игілікті іс. Ақтөбе қаласындағы физика-математика бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебі жергілікті оқу орындарындағы ғалымдармен тығыз қарым-қатынаста екен. Қазіргі таңда білім саласындағы ең өзекті мәселелердің бірі ол оқушылардың функционалдық сауаттылығын дамыту, шығармашылық әрі зерттеу дағдысын дамыту. Осы орайда Назарбаев зияткерлік мектебінде ірі ғылыми қоғамымыз бар. Осы ғылыми қоғам барысында оқушылармен зерттеу жұмыстарын жүргіземіз бірнеше бағыттан. Енді қазір Қазақстан тарихы пәнінің мұғалімі болғандықтан гуманитарлық бағытта оқушылармен зерттеу тақырыбын аламыз. Балалардың әртүрлі сұраныспен келеді, әр бірінші қызығушылығын анықтап аламыз. Балалардың қызығушылығы, олардың қабілеттері бәрін де бірдей болмайды әртүрлі. Сондықтан экономикалық бағытта, әлеуметтік бағытта, ауыл шаруашылығы бағытында, немесе тарихи Қазақстан тарихынан тақырыптарды таңдап, ең алдымен оқушымен және ғалымдармен ақылдасамыз. Қазіргі таңда біздер Ақтөбе қаласындағы осы жергілікті университеттермен Марат Оспанов атындағы медициналық академия және Жұбанов атындағы университеттің ғалымдарымен бізде тығыз қарым-қатынас орнатылған. Ғылыми жетекшімен бірге ақылдаса отырып, оқушыға ең алдымен ғылыми зерттеу жұмысын тақырыбын таңдаймыз. Назгүл ханым ғылыми жетекші ретінде 10-шы сынып оқушыларымен Қазақстан тарихынан Қазақстанның шежіресі деген жұмысын бастағанын айтты. 300-дің шежіресін зерттей отырып, информатика пәнімен байланыстырып, интеграциялық жоба шыққанын айтты. Мысалға, өз руыңызды жазу арқылы сіздің жүзіңіз туралы толық ақпарат аласыз, және жеті атаңыз туралы мәліметтерді көресіз. Бұл жобаны мобильді құрылғыларға, не болмасын гаджеттерге орнатып, сіз кез келген уақытта шежіреңіз жайлы толық ақпаратпен танысасыз. Негізінен байқап қарасаңыз, қай саланы алсаңыз да ғылымға тапшы, және балалардың қызығушылығы да жоғарғы деңгейде деп айтсам артық кетпеспін. Және бұл жолда қазіргі таңда ойластырылған білім бағдарламасы осы аспектілерді толық қамтып тұр. Причина в том, что сейчас даже нынешняя образовательная программа именно предусматривает интеграцию. Ағымдағы білім беру бағдарламасы бірнеше пәннің интеграциясын ойластырған. Мысалға, физика пәніне арналған арнайы жоба, немесе информатика пәніне жоба деп айтуға болмайды. Тек бірнеше пәндерді ұштастыру арқылы ғылыми жобаға қол жеткізуге болады. Қазіргі қоғамдағы дамыған нанасандық технологияларды меңгере отырып, оқушылар осы технологияларды қолдануға тырысады. Негізі мен ғылыми жетекші ретінде мақсатым оқушыны бағыттау. Яғни қауіптерді ескере отырып, дұрыс жолдағы бағытқа сілтеуім керек. Минус және плюстерін көрсете білуім керек. Барымша көмектесу менің ғылыми жетекші ретінде ұстанымым. Сонымен қатар, балалардың ұсынған ғылыми жобалары өте көп. Әрбір баланың идеясы қоғамға қажет дүниелерді қамтыған. Түркістан кезет ұсынған ресми деректерге жүгінсек, Қазақстанда 400-ден аса ғылыми мекеме бар. Олардың 95-і мемлекеттік ғылыми институттар, 121-і жоғарғы кәсіби білім беру мекемелері, қалғандары кәсіпкерлік саласы бойынша және коммерциялық емес ұйымдар. Елімізде шамамен 18 мыңға жуық адам ғылыми жұмыстармен және ізденістермен айналысады. Жалпы елімізде ғылымға бет бұрған жастардың саны 46%-ға көбейген дейді кейбір дерек көздерінде. Соның бір айқын дәлелі Наурыз кездесулерінің 8 қатысушысы
Қазақ бас сәулет құрылыс академиясының грантын ұтып алды. Ерасыл Тұраров осал балаларға арналған инновациялық энергия үнемдегіш ойын алаңын. Сания Муканова Астана қаласы маңайындағы сортаң жерлерге мыс және мырыш электродтарын қолданып, электр тоғын алу және соның нәтижесінде сортаң жерлерді құнарландыру. Нұрдаулет Таумергенов мылқау жандарға арналған қолға бойластырып, Владислав Конников интерактивная поверхность атты жобасын ұсынса, Роман Голь Феликс Тауэр инновациялық архитекторлық кешенінің құрылысын, Камила Исакова және Аида Науанова азық түлік қалдықтарын қайта өңдеу биогаз өндірісін және Әсем Мылтықбай өздерінің сынды жобаларын үздік деп танылды. Қазақ бас сәулет құрылыс академиясының ректоры Ерік Бесінбаев жеңімпаздарды құттықтап, оларға еліміздің үздік құрылыс білім беру мекемелеріне сертификат ұсынды. Барлығымызға белгілі, ғылым мен білімсіз мемлекет те қоғам да дамымайды. Бұл дәлелдеуді қажет етпейтін түсініп, кең байрақ елімізде білім мен ғылым саласына баса мән беріп, жастардың ғылымға бет бұруына жағдай жасау қажет, деп айтылатын жыл сайынғы үндеулердің сыры да осында болар сірә. Қазақстанның болашағы жастардың қолында екенін жиі ауызға айтатынымыз бар. Демек, бүгінгі қазақ жастары білім ғылымға шындап денін қою керек. Бүгінгі бағдарламада сіздерге ұсынылған жобалар оқушылардың соңғы жобалары емес анық. Жас ғалымдарымызға жол сілтеп, әр қашан қолдау көрсетіп, еліміздің көркеюіне үлес қосайық еліміздің белсенді жастары. Жеңістеріміз көп болғай.